Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Соңғы 6 айда өңірдің ауыл шаруашылығы саласына 45 миллиард теңгеге жуық инвестиция құйылған. Бұл облысқа тартылған жалпы қаржы көлемінің жартысынан асады. Өткен жылмен салыстырғандағы өсім 35% құрайды. 45 миллиард теңгенің 78,5% өсімдік, ал 12% мал шаруашылығына, 9,4% аралас шаруашылықтарға құйылыпты. Қаржыландыру көздеріне тоқталсақ, ақшаның басым бөлігі, нақтырақ айтқанда 80,5% шаруашылықтар өз қалтасынан шығарған. Банктен несие алғандардың үлесі 3,5% құрайды. Ал шамамен 16% өзге инвесторлардың қарызды қаражатының үлесі. Ең көп инвестиция Ғабит Мүсірепов және Тайынша аудандарына тартылыпты.